Сонда уақыты жеткен кезде қаншама халық осы жер бетіндегі өзінің кармасыменен айырылатын болып тұр. Мына Иса құтқарушының айтқан сөзі бар ғой сол. Мен адамзатқа бейбітшілік емес, мен қылыш алып келдім. Қылыш алып келдім. Вот қылыш мінекей келді. Қазір сонда кармалық дешифратордан өтіп, адамдар айналып іріктеп жатыр, Одан кейін жаңа менің байқағаным, қазақтың исламға нетпеген, кірмеген әулеті жоқ. Әрбір осы тіпті канал оқырмандарында бір бауыры, болмаса бір жақыны, болмаса алыс ағайыны, сол исламға беріліп кеткен, сондай бір фанат болып жүр. Қазақ менталитетпен олардан бас тарту, болмаса олармен араласпай, жақындатпай қоюдың өзі қиын қазақ үшін. Сондай жағдайда көпшілігі сол не істерін білмей, өз бармағын өзі кесе алмай жүрген жайы бар. Ал бірақ жаңа цивилизация құрбандықты талап етеді ғой. Егер мына кармалық неден, шеңберден, әулет кармасынан шыға алмай құлап кет, болмаса жаңа өркениетке барлық жаңа қаржының құтылып дайын бол деген. Сондай қағида болу керек қой, Сөзсіз. Құтылмасаң, ешқашанда сен тығырықтан шықпайсың. Өзің әулеттің тығырығынан исламға кірген вообще ол. Енді ойға кіргендей. Орға кіргендей. Олар даяу керек. Түрінен көрініп тұр. Олардың біткендері. Біткендерінен сөйтіп. Сондай жаман әрекетке баратын адам, ол жеңілген адам сөйтеді. Аға, сізге осы жаңа өркениеттің темір қазығы болып, жаңа өркениеттің негізін қалап, соның жаңағы барлық осы күш қайратыңызды жаңа өркениетті құруға арнап келе жатқан жолыңызда үлкен табыс тілейміз. Сіздің артыңыздан еретін алтын сат адамдар көп болсын, жерұйыққа баратын сіздің балдарыңыз, сіздің шәкірттеріңіз, сіздің еліңіз, халқыңыз, сізге берілген адамдар көп болсын деп тілеймін. Рахмет. Енді аға, мына білімнен гөрі мен ойлаймын, осы бұл сіздің біліміңізді, яғни келесі 1000 жылдық, 2000 жылдыққа арналған білім ғой. Сондықтан оны түсінен де басын қатырып әуре болмай-ақ, жүрекпен сенген адамдар ұтады ғой. Жүрекпен. Балалар жүрекпен сенеді, ал ғалымдар баспен сенеді. Ал сенбесеңдері, олар жолы басқаша олардың. Жақсы аға, рахмет. Аман болыңыз. Сізге, елге де рахмет.